Солтүстік Қазақстан облысында да сайлау заң аясында өтті. Саяси науқан кезінде ешқандай заң бұзушылық тіркелген жоқ. Жалпы кеше аймақта 3643 байқаушы жұмыс істеген, 18-і шет мемлекеттерден келген. Олар топ-топқа бөлініп, облыс орталығы мен аудандарды аралап шықты. Солтүстік Қазақстан облысында 385 мыңнан астам азамат дауыс беруге құқылы. Алдын ала болжам бойынша олардың 78%-ден астамы өз таңдауын жасаған. Таңғы 7-ден кешкі 10-ға дейін жұмыста болдық. Біздің Петропавл қаласында 23 наблюдательдер болды бізде, өзімізді координаторды санымағанда. Жалпы сайлау ойдағыдай өтті деп ойлаймыз. Жалпы бұзушылықтар тіркелген жоқ.